қазақ өмірі мен ұлттық дәстүрі ғасырлар жасып көнегөз тарихта оған куә болған. Ал қазақтың аңшылық, саятшылық өнерінен бөлек музыкалық дәстүрі де өте бай. Сан түрлі әуен жаныңды сиқырға бөлет, ал осы дәстүрдің үзілмей жаңа ғырнан танылуына еңбек етіп жүрген жандар аз емес. Солардың бірі көпшілікке танымал этнотоп Тұран этнофольклорлық ансамблі. Ұлы дала әуендерін әлемге паш етіп танытып жүрген Тұран тобына биыл 10 жыл. Осы мерейтойға орай 1 желтоқсан күні бас қаламыздағы Қазақстан орталық концерт залында үлкен концерт өтеді. Шығармашылық кеш. Енді сол кеш туралы толығырақ білу үшін біз бүгін студиямызға Тұран тобының серлерін шақырдық. Қош келдіңіздер, Арай, сөз кезегі өзіңде. Иә, рахмет ғалымжан, қош келдіңіздер. Осы ретте менің қасымда Жанту отыр. Жанту, өзге де топтың мүшелерін таныстырып жіберсеңіз. Біздің топтың мүшесі жетігенші Ержігіт Әлиев, домбырашы Бауыржан Бекмұхамбетов және Мақсат Медебеков құрылғаушы. Жақсы. Өздеріңізбен танысқанымызға өте қуаныштымыз. Мерейтойларыңыз құтты болсын. 10 жыл деген енді әжептәуір уақыт. Одан кейін өздеріңіздің осы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Елбасы қорының грантын жеңіп алғандарыңызды жақсы білеміз. Айтыңыздаршы, осы кезде сіздердің топтарыңыздың бір жаңашылдығы, ерекшелігі неде болды? Енді біздің топтың жаңашылдығы бұл мульти-аспапшылық деуге болады. Яғни әр орындаушы өзі бір емес бірнеше аспапты меңгерген. Оған қосына көмемен қайлау деген ән айту әдісі бар. Өнері соны қолданамыз. Сосын енді тереңірек бойласақ, музыкамыздың өзінде, стилінде, жанрында бұл жерде синкреттілік өнер, яғни бір туындыны тыңдаған кезде ісінен әнді де, биді де, шартты тыңдауға болады, өлең тыңдауға болады деген. Бұл қай жылы? Негізі біз 2008 жылы құрылдық, содан бері қалыптасып келатырмыз. Жоқ, грант жеңіп алған. А грант бізде 2011. 2011, иә. Көзді ашып жұмғанша 8 жылда өтіп кеткен, иә, жақсы. Айтыңыздаршы, осыдан 10 жыл бұрын Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясында ансамбль құру кімнің ойына келді? Одан кейін не себепті Тұран деп атадыңыздар? Бұл алғашқы құрам ба, қазір өнер көрсетіп жүрген? Жоқ, енді алғашқы құрам бізде ортамызда. Жалпы енді осы Тұран бұл бастаудың да бір себебі, ол ең біріншіден біздің осы қазақ ұлттық музыка, музыкасына, өнеріне деген бір адалдық дейміз ба, жан сүйіп, өзіңнің бір жанындай көріп, сондай бір шабытта жүрген кез еді. Қазірде солай. Бізде арамызда Қартенбаева Қорлан деген мықты жетігенші, өзі бірақ прима болғызда бітірген. Сол қыз болған, ол 2012-де енді белгілі себептермен отау құрып, шаңырақ құрып дегендей сол себептен кетті құрамнан. Енді басында өлде көп адам болғамыз енді. Ол енді... Қанша? 12-ден астам сондай адам болған. Ал қазір 5-6 адам болған? Иә, 5-еуіміз. Енді бұл өзіміз жиналып, сол шабыттанып, бір творчестволық, бір шығармашылық, бір сондай шабытта болып, Тұран деп біз құрамыз деп арнайы ондай бір мақсат қойған жоқ біз. Бірақ өзінен өзі осылай 5 адам болып, құрылып, алғашында сол 1 наурыз күні өнерімізді баш еттік. Ол кезде жаңағы университет қабырғасында өнер көрсеттіңіздер, иә? Сөйтіп сіздерді жылы қабылдады, ілтипаттарын білдірді. Иә, басында енді көп деген сын, иә, пікірлер болды. Бірақ дегенмен де біз жақсы қабылдап, оны жақсы жаққа бұрып дегендей. Сол осы қазіргі күнге осындай. Кеше Тұран тобының тарихы, сіздер туралы қандай мәліметтер бар деп қарап отырсам, осы уақытқа дейін бас аяғы енді бір 600-дей концерт қойған екенсіздер, иә? Әлемнің түкпір-түкпірін араладыңыздар. Өте қуаныштымыз. Қазақтың осындай ұлттық аспаптарын көрсетіп жүрсіздер, салт-дәстүрімізді ұлықтап жүрсіздер.
шетелдіктер қалай қарсы алады концерттен кейін осы мынау қандай аспап, оның шығу тарихы қандай, қалай жұмыс істейді деп сұрап қызығушылық танытып жата ма? Негізі өте қатты қызығады біздің аспаптарға. Қарапайым домбыраның өзіне қалайша мынандай аспаптан бұндай дыбыс шығару, сыбызға қарайды, сыбызының ішінде бір нәрсе бар ма деп бүйтіп қарап көреді. Қандай құпия бар, иә? Иә, бұл қалай шығарасыздар бұны дыбысты деп. Анау сыбызғының тағы да бір түрі бар, дәстүрлі. Айтқан кезде қос дауыстылық бірге қолданылады да, соған қатты таңғалады. Қылғобыздан желдің дауысы, аққудың сұңқылдаған шыққан кезде, қасқыр боп ұлып, ит боп таласқан кезде, енді төбе шаштары тік тұрады да ол кісілердің. Енді бұл мысал ретінде айта кетуге болады, біздің өнерді қалай қабылдайтындығын. Түркияға барған кезде біз жеке концерт бердік, лекция концерті. Сол кезде бүкіл зал орындарын тұрып, ең соңында гүрілдеп, жаңа түрік рухы жасасын дегендей бір, сонда бір үлкен биік рухта қошемет көрсетті. Венгрияға барған кезімізде де тұран-тұран деумен айғалумен болды олар. Енді ашық аспанда болды, андалада концертіміз. Ең алғаш 2008 жылы Берлин қаласында өнер көрсеттік. Концерт хаус деген үлкен концерттік залда. Сол жерде Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының симфониялық оркестрімен шыққан болатынбыз. Сол жерде сахнаға 5 рет шақырды. Бұлар шапалақ біткеннен кейін ол жерді барлық залы отырып алып тұрып тарсылады екен, тепкілейді екен. Енді қошемет өте жоғары. Қатты үлкен қызығушылық білдіріп атады. Арнайы кеп оқып атқандар да бар. Венгрияда бір қыз арнайы қылғобы жасатып алған, Франциядан келіп, Қытайдан келіп, бізден сабақ алып жатқан адамдар бар. Қандай күшті, өте бір қуантарлық жайт екен. Одан кейін кеше мен сіздердің бейне баяндарыңызды көріп жатырмын, ән орындаған өзге де бейне жазбаларды көріп қалдым. Сол кезде бір мезетте бір әнді орындап жатып, бірнеше аспапта ойнайтындарыңызды байқадым. Бұл қиын емес пе? Одан кейін бұны алып жүру бар ғой. Шынымен де бұл өте алғашында сол бір газетке де мақала шықты, 25 аспапты арқалап көшеде такси ұстап. Шынымен де солай болды. Қазірде де енді әр жанту болсын, ер жігіт болсын, мақсат болсын. Бес аспапта осылай ауыстырып ойнайды. Ол әрине композицияға шығарылған шығармаға байланысты. Ол мысалға үшекті домбыра басқа да аспаптармен сәйкес келе ме, оны үйлесе ме, оны сол жерде қолдануға бола ма нақты, мысалы сол композиция шығармада. Сондай енді кішкене бір нелері бар. Нюанстары бар. Одан кейін дем арасында оны тез-тез жаңаға ауыстыру керек, көтере қою керек, немесе керісінше бір аспапты жерге қою керек деген сияқты. Бұл бір ерекше ептілікті қажет ететін сияқты. Енді оны дағдыланып кетеді ғой адам. Бұны кім ойлап тапты? Енді бұл ерекшелік қой? Енді бұл өзіміз, бізге енді аспаптар берді. Бұл қажеттілік. Иә. Қажеттілік себебі композицияны шығарған кезде мына аспапқа тағы да басқа аспаптың дыбысы кейде естіліп тұрады да, соны ойнау керек сияқты болып тұрады. Кейде мысал үшін қолымыз бос, бір аспапты қосу керек, ешкім ол аспапты білмейді. Кімнің жаңағы қолы бос, сол аспапты үйреніп алады да, сөйтіп қосып ойнап жүре береміз. Жақсы, енді сіздердің ән орындағандарыңызды мен көрдім. Ендеше дәл қазір қонақ кәде сұраймыз өздеріңізден, Таңшолпанның көрермендеріне арнап тамаша бір туынды орындап берсеңіздер. Сіздерге арнап қазақ халқында қара жорға деген ән бар, би бар, күй бар. Соны бір арнада тоғыстырып, осындай өзіміз қара жорға деген композиция шығардық. Ал қабыл алыңыздар қара жорға. Анамыздың әні бар, бұл солдатып келесек, тәуелсіз ұрпақ шыны бар.
Ал! Қара жорғаны енді бұлай орындаған еш қашан естімеппін және көрмеппін, тамаша. Қандай күшті. Айтыңыздаршы, костюмдеріңізді көріп отырмын. Әдемі, шыны керек, көздің жауын алады, қазақтың ұлттық нақышы. Әдемі. Бұл енді климаттық өзгеріс деген болады, иә? Күн біресе ыстық, біресе жауын жауады, суығы бар. Осы ретте костюмдерді арнайы бір ауа-райына орайластырып, қолайлы қылып тігесіздер ме, әлде ол әннің табиғатына байланысты, жаңағы әннің мән мағынасын ашу үшін ғана тігіле ме? Негізі енді... Ыстық қой енді, күн ыстық делік. Сіздер өнер көрсетіп жатсыздар, ыңғайсыз болмай ма? Біз бұл киіммен Египетке де бардық. Біз бұл киімменен Кореяның бір ең ыстық қаласына барып қайтқан болатынбыз. Ол кезде енді бір қызығы, мынау киім жылуды ұстап тұрады. Ішкі температураны ұстап тұрады екен. Қатты енді біз ыстықтасақ шабыттанып ойнаған кезде терлеп тұрып, жақсылап тұрып ойнаймыз. Ал енді бұл ауа райына қатты бір... Қолайсыздық тудырмайды. Тудырмайды, иә. Бұл костюмдерді енді ең алғаш өзіміз эскизін сызып, тігіншіге беріп, ол кісі өзінің ойын қосып тігіп берген болатын. Негізі киім көп бізде. Қанша? 5-6 киіміз бар, бірақ халықтың сұрайтын осы киімдер. Сұранысқа осы киімдер, сондықтан да амалдың жоғынан бірнеше рет тіктіріп, қайта-қайта осы киімдерді киеміз. Енді Тұранның аты жалпы осы киімдермен байланысты. Иә? Бірге сіңісіп кетті ғой енді. Сондықтан бұл көне сол ғұн, сақ тайпаларынан бастап алып келеді енді. Өзіміз кезіндегі тарихи деректерге сүйеніп отырып, осындай бір өзіміз кішкене ойлап тапқанымыз осы. Жоқ, әдемі, шыны керек. Өте тамаша, маған ұнады. Таңмен таласып таңшолпанға келдіңіздер. Енді алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге мың да бір рахмет. Және де
тағы бір ақпарат естіп қалдым. Бүгін бұйырса түстен кейін елбасымен кездесесіздер. Кездесудің мақсаты қандай? Негізінен жылда елбасы, бізде Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы қоры деген үлкен қор бар. Осы еліміздің жас таланттарын, дарынды өнерпаздардың шығармашылық жобаларын жүзеге асыруға көмектесіп отыратын үлкен керемет қор. Біз сол қордың грант иегеріміз. Бүгін түстен кейін сол қордың жаңа грант иегерлері бар, лауреаттары бар, олармен кездесу болады елбасымен. Сол жерге қатысамыз. Жақсы, қандай күшті. Иә, алдағы мерейтойларыңыз ойдағыдай өтсін деген тілек білдіреміз. Келіңіздер. Міндетті түрде. Иә, осы ретте менің ойымша көрермендерге қайталап айта кету керек сияқты. 1 желтоқсан күні Қазақстан орталық концерт залында сағат 19:00-де мәдениет және спорт министрлігінің қолдауымен Тұран этнофольклорлық ансамблінің 10 жылдық мерейтойына орай үлкен концерт өтеді. Міндетті түрде барыңыздар. Ендеше жұп болсын, тағы бір тамаша туындыны тарту етсеңіздер. Прям сильным жиром достать, да? Ал. Я даль қазір тұран тобы тағы да бір тамаша туындыны назарларыңызға ұсынат. Бірге тыңдайық, одан кейін Таңшолпан бағдарламасында азын-аулақ жарнама. Кейін біз бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Ал, кеттік. Ал. Рахмет үлкен.